Бүгін Ақордада Қазақстан мен Еуропалық одақтың стратегиялық серіктестігі сөз болды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Еуроодақтың Орталық Азия жөніндегі арнайы өкілі Петер Бурианды қабылдады. Кездесуде тараптар Еуропалық одақ қабылдаған Орталық Азия өңірі бойынша жаңа стратегия саясындағы өзара іс-қимылы мен оны іске асырудың нақты қадамдарын талқылады. Біздің Еуропалық одақпен жан-жақты серіктестік орнатуға қандай көңіл бөлетінімізді білесіздер. Еуроодақ біздің ең үлкен сауда инвестициялық серіктесіміз. Сондықтан Туск мырзаның президенттік сайлау алдындағы сапары кезінде айтылған уағдаластықтың ешбірі күшін жоймайды. Мен мемлекет басшысы ретінде осы ынтымақтастықты арттыруға ниеттімін. Ең бастысы Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы түсіністікті күшейте беру керек. Біз одақ тарапынан конструктивті кеңес ұсыныстарды қабылдауға ашық диалог құруға әрқашан дайынбыз. Ұйымның жаңа басшысымен де тығыз байланыс орнатуға дайынбыз. Спасибо, господин президент, за... Президент мырза, өзіңізбен кездесіп, Туск мырза мен Магирини ханымның сәлемін жеткізуге мүмкіндік бергеніңіз үшін алғыс айтам. Біз үшін Қазақстанмен орнатылған ынтымақтастық өте маңызды. Еуропалық одақ болашақта да сіздермен екі жақты және өңірлік деңгейде мықты сенімді серіктес болуды қалайды. Еске салсақ, мамыр айында Нұрсұлтанға Еуропалық кеңес төрағасы Дональд Туск Орта Азия мемлекеттері бойынша туры аясында арнайы келген. Жыл ішінде одақтың екі бірдей лауазымды өкілінің Қазақстанға келуі терең сабақтастықтың дәлелі. Еліміздің сауда саттығының тең жартысы Еуроодақпен жасалады. Алыс-беріс өткен жылы 37,7 миллиард долларға жетті. Бір қызығы, біз Еуропадан алғанымыздан береріміз көп. Экспорт 31 миллиард, импорт 6,7 миллиард доллар. Елімізде еуропалық капитал тартылған 6000 бірлескен кәсіпорын жұмыс істеп тұр.